Саламатсыңдар ма окуучулар? Бүгүнкү сабакта 34-чү жаттыгуунун эсептерин чыгаратын болабыз. Биринчи жаттыгуу. Эки пластинадан туратын конденсатордун электр сыйымдылыгы 5 пикофарад. Эгер анын астарлары арасындагы потенциалдар айырма 1000 вольт болсо, анын ар астарындагы кандай заряд бар дейди, э? Яғни берилгени сыйымдылык, электр сыйымдылык 5 пикофарад, 5 көбөйтүлгөн 10'nun минус 12 дәрежеси фарад болот. Потенциалдар айырымы дельта фи 1000 вольт. Заряд тантамыз керек, э? Зарядтын формуласы S көбөйтүлгөн дельта фи. Сан мандерин ордуна коебуз. Электр сыйымдылык 5 көбөйтүлгөн 10'nun минус 12 дарежеси. Дельта фи бизде 1000'га тең. Так, 1000'ды 10'nun 3 дарежеси деп алайык. 10'nun минус 12 дарежесин, минус 3 дарежесин көбөйтетин болсак, 10'nun минус 9 дарежеси калат. Яғни 5 көбөйтүлгөн 10'nun минус 9 дарежеси кулон. Немесе, минус 9 дареже бизде нано. Яғни 5 нано. Кулон болот. Эсептин жообу 5 нано кулон. Так, ары карай, экинчи эсеп. Пластиналардын өлчөмү 25 көбөйтүлгөн 25 сантиметр жана алардын арасындагы качтык 0,5 мм жазык конденсатор. Потенциалдар айырымы 10 вольт. Кернөө көзүнөн зарядталып, одан кийин одан ажыратылды. Эгер конденсаторлордун пластиналарын 5 мм качтыкка алыстатсак, анын потенциалдар айырымы анттанды дейди, э? Ягъни бизге берилген аракачтык берилген, D1 берилген. Ал бизде 0,5 мм, э? Аны 0,5 көбөйтүлгөн 10'nun минус 3 дарежесин метр деп алсак болот. Так, потенциалдар айырымы дельта фи 1 берилген. 10 вольтка тең. Одан кийин экинчи жагдайда ара качтыгын 5 мм дейт, э? Алыстатканда, ягъни D2 берилген 5 мм, 5 көбөйтүлгөн 10'nun минус 3 дарежеси метр. Дельта фи 2'ны алтабыз керек. Так, энди биз жазык конденсатордун, ягъни астарларында кернөөдө немесе потенциалдар айрымын анықтайтын формула жазсак, Q D1 бөлінген E нолевой S-ке тең. Ал дельта фи 2 дегеніміз тиісінше Q көбейтілген D2 E нолевой S-ке тең болады. Бірінші екінші теңдерді түрлендірейік. Так, бізде дельта фи 1 бөлінген D1 дегеніміз Q бөлінген E нолевой S-ке тең. Екінші жағдайда дельта фи 2 дегеніміз D2. Так, мына жерде Q болады, э? Так, Q бөлінген E нолевой S. Так, екі жағдайда да бізде бірдей. Сондықтан бұл жерде екі формуладан біз дельта фи 1 бөлінген D1 тең болады. Дельта фи 2 бөлінген D2 деп алсақ болады, э? Так, енді осы соңғы теңдеуді түрлендіріп, дельта фи-ді табатын болсақ, фи 2-ні. Дельта фи 1 D2 бөлінген D1 болады, э? Дельта фи 2 тең болады. Дельта фи 1 бізде 10'ға тең. D2 5 көбейтілген 10'nun минус 3 дәрежесі бөлінген D1 0,5 көбейтілген 10'nun минус 3 дәрежесі. Так, минус 3 дәреже мен минус 3 дәреже қысқарады. 10 көбейті 5 50, 50'ді 0,5-ке бөлсек 100 вольт деген жауап шығады. Яғни есептің жауабы 100 вольт. Ары қарай
Келесі есеп. Үш түрлі конденсатор бар. Олардың біреуінің электр сыйымдылығы 2 микрофарад. Барлық конденсаторлар тізбекте жалғаған кезде жалпы электр сыйымдылығы 1 микрофарад болды. Конденсаторлар параллель жалғанда олардың электр сыйымдылығы 11 микрофарад болды. Екі белгісіз конденсаторның электр сыйымдылығын анықтауымыз керек. Яғни бізге 0 берілген, 2 микрофарад. Сосын тізбекте жалғағандағы мәні берілген, ол бізден 1 микрофарад. Сосын параллель жалғағандағы мәні берілген 11 микрофарад. Сәйкесінше С2 мен С3-ті анықтауымыз керек. Так, бірінші олар тізбекте жалғады, сосын екіншісіне параллель жалғады дейді. Яғни тізбекте жалғаған кезде 1 бөлінген С1 қосылған 1 бөлінген С2 қосылған 1 бөлінген С3-ке тең болады. Ал параллель жалғағанда С1 қосылған С2 қосылған С3. Яғни бұл жерде біз теңдеулер жүйесін құрып алсақ болады. Так, С2 қосылған С3 дегеніміз С параллель азайтылған С1-ге тең болады. Енді бұл жерде микрофарад, барлығында микрофарад, жауап белгілі бізге микрофарадпен шығады. Сондықтан тек қана мен 2, 1, 11 деп жазайын. Параллель жалған кезде 11-ге тең болды. 11 азайтылған 2. Бұл 9-ға тең. Яғни С2 қосылған С3 деген менде 9-ға тең болды. Енді осы жерден С2-ні табатын болсам, 9 азайтылған С3-ке тең. Енді бірінші теңдеуден 1 бөлінген 1 тең болады. 1 бөлінген С1 2-ге тең. Қосылған 1 бөлінген С2. С2-нің орнына 9 азайтылған С3 деп жазсақ болады. Қосылған 1 бөлінген С3. 2-ден 1 артып кеткен минус болып өтеді. 1-ден 2-ден 1-ді азайтсақ 2-ден 1 болады, тең. Ортақ бөлім берсек болады. Так, маған С3-тен береміз. И қосылған 9 минус С3 болады. Жоғары жағы. Астыңғы жағы 9 С3 азайтылған С3-тің квадраты болады. С3 пен С3-ті қысқартсақ болады. И бізде мынанда теңдеу қалды. Так, 2-ден 1 тең болады. 9 бөлінген 9 С3 азайтылған С3-тің квадраты. Бұл жерде квадрат теңдеуге келіп тұр. Пропорциямен бір-біріне көбейтетін болсақ. Так, 9 С3 азайтылған С3-тің квадраты азайтылған 18 тең 0 болады. Немесе бұлай жазуға болады. Барлығын минусқа көбейтіп жіберсек, С3-тің квадраты минус 9 С3 плюс 18 тең 0. Так, бұл бізде С3 минус 3 С3 минус 6-ға келеді. 2 жақшаға жіктейтін болсақ, С3 минус 3, С3 минус 6. Яғни бізде С3 тең болды 3-ке. Екінші мәні С3 тең болды 6-ға. Так, бұл дегеніміз С2 3 микрофарад, С3 6 микрофарад. Яғни есептің жауабы 3 микрофарад және 6 микрофарад. Так, ары қарай 4-ші есеп. Электр сыйымдылықтары 1 микрофарад және 3 микрофарад тізбекте жалғап, зарядталмаған 2 конденсатордан тұратын электр тізбегі тұрақты 220 вольт кернеу көзіне жалғанған. Олардың
жерге жалғанғандан кейінгі кернеулерін анықтаңыз дейді. Яғни бізге берілген сыбыр берілген 1 микрофарад 10-ның минус 6 дәрежесі фарад. С2 берілген 3 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі фарад. Сосын жалпы У берілген. Так, біз U1 мен U2-ні табуымыз керек. Так, бұл жерде тізбектей жалғанғандықтан жалпы кернеу U1 қосу U2-ге тең болады. Ал заряд бізде барлық заряд бір-біріне тең. Q1, Q2 және Q6 бір-біріне тең болады. Сондықтан енді осы жерден Q1 дегеніміз, так, Q1 дегеніміз S1 U1-ге тең болады. Ал Q2 дегеніміз тиісінше S2 U2. Осы формадан түрлендіріп U1-ді тапсақ, S2 бөлінген S1 көбейтілген U2-ге тең болады. S1 деген, S2 деген 3 көбейту 10-ның минус 6 дәрежесі, ал S1 деген 10-ның минус 6 дәрежесі көбейтілген U2. Дәреже қысқарады. Яғни U1 дегеніміз 3 U2-ге тең болады. Бізде жалпы кернеу 220 вольт. Енді бірінші деңгейге қоятын болсақ, U тең болады. U1-дің орнына 3 U2-ні қойсақ болады. 3 U2 қосылған U2. Так, бұл тең болады 4 U2. Яғни U2 дегеніміз U бөлінген 4-ке тең. Бұл бізде 220 бөлінген 4. Яғни 55 вольт. Ал U1 дегеніміз 3 U2 3 көбейтілген 55. Бұл бізде 165 вольт. Яғни U1 бізде 55 вольт, ал U2 165 вольтқа тең болады. Так, ары қарай 5-ші есеп. Электр сыйымдылықтары 4 микрофарад, конденсатор 10 вольт кернеуге дейін зарядталған. Егер оған электр сыйымдылығы 6 микрофарад, 20 вольтке дейінгі зарядталған басқа конденсаторды жалғайтын болса, онда бірінші конденсатордың астарларындағы заряд қандай болады? Так, яғни бізге берілген Q1 берілген, S1 берілген 4 микрофарад, 4 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі фарад. U1 берілген 10 вольт. Так, ары қарай S2 берілген 6 микрофарад. 6 көбейту 10-ның минус 6 дәрежесі фарад болады. Ары қарай U2 берілген кернеу. Ол 20 вольт. Так, біз онда бірінші конденсатор астарларындағы заряд қандай болады? U1-ді анықтауымыз керек. U1 штрих деп жазайық, себебі U1 бастап кездегі заряд. Так, бастап кездегі әр конденсатордағы заряд, ол бізде U1 S1. Ал екінші конденсатордағы U2 S2-ге тең болады. Бұл жерде арядта заряд болғандықтан жалпы заряд Q1 азайтылған Q2-ге тең болады. Q1 азайтылған Q2. Бұл жерде конденсаторлар бір-біріне параллель жалғанған. Яғни параллель жалғанған кездегі параллель жалған кездегі жалпы Q дегеніміз S плюс S2 U-ға тең болады. Ал параллель жалғанда конденсатордың сыйымдылықтары бір-біріне қосылады. Так, осы формадан түрлендіріп кернеуді анықтайтын болсақ, так, кернеу Q бөлінген S1 қосылған S2-ге тең.
Так, сәйкесінше Q дегеніміз бізде Q1 азайтылған Q2. Ал Q1 мен Q2 U1 S1, U2 S2 тең болады. Яғни U1 S1 азайтылған U2 S2 бөлінген S1 қосылған S2. Так, ары қарай. Конденсатор жалғағаннан кейінгі заряд Q1 штрих болсын, я? Q1 штрих U S1-ге тең, я? Біз U-ды анықтадық. Бізде U дегеніміз мынаған тең болды. Яғни тең болады. U1 S1 азайтылған U2 S2 бөлінген S1 плюс S2 көбейтілген S1. Яғни бізде есептің бізге қажетті болған формуласы, я? Ары қарай тек сан мәндерін қоямыз орнына. Q1 штрих тең болады. U1 бізде 10-ға тең. Так, 10 көбейтілген 0, 4 көбейті 10 минус 6 дәрежесі. Так, бізде Q2 үлкен екен, я? Яғни біз керісінше Q2 азайтылған Q1 деп жазамыз. Q2 азайтылған Q1 болады, я? Q2, Q1. Онда керісінше U2, S2 азайтылған U1 S1 болады, я? U2 S2 S2 U2 бізде 20-ға тең. Жерма көбейтілген 6 көбейті 10-ның минус 6 дәрежесі азайтылған 10 көбейтілген 4 көбейті 10-ның минус 6 дәрежесі бөлінген 4 көбейті 10-ның минус 6 дәрежесі плюс 6 көбейті 10-ның минус 6 дәрежесі көбейтілген 4 көбейті 10-ның минус 6 дәрежесі. Так, біз мына дәрежеден құтылсақ болады барлығынан, иә? Қысқартсақ болады. 26 120 14 40 80 болады, иә? 80-ді астында 10 бар, 8-ге бөлсек 10-ға бөлсек 8 болады. 8-ді 4-ке көбейтеміз, 32 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі кулон. Бұл дегеніміз 32 микро кулонға тең болды, иә? Яғни есептің жауабы 32 микро кулон. Бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Сау болыңыздар.